Мүмкіндігі шектеулі жандарды қолдауға арналған белсенді оңалту лагері тамамдалды. 12 адам қатысқан бұл жоба 5 күнге созылды. Онда мүмкіндігі шектеулі жандарды белсенді өмір сүруге баулайтын дәрістер өткізілді. Нұсқаушылар 2 жыл бойы Беларусь Республикасының кәсіби реабилитологтарынан білім алып, халықаралық үлгідегі оңалту бойынша жаттықтырушы сертификаттарын иеленген кәсіби мамандар. Олар бассейнде жүзу, садақ ату, аэробика тәсілдері мен техникаларын үйретуде. Которые были на нашем проекте, у них жизнь изменилась, реально изменилась. Біздің қатысушыларымыз бұл лагерден кейін бәрі өзгерді. Ең бастысы олар үйде отырғаның дұрыс емес екендігін, қоғамның белсенді бір мүшесі болу керектігін түсінді. Осы лагерде көрсетілген қарапайым әдістерді, мысалы мүгедектер арбасымен көшеде қозғалу, киіну сияқты қарапайым дағдыларды үйренгеннен кейін олардың өмірі де өзгерді. Кейбіреу отбасын құруға ұмтылып, жаңа адамдармен танысып, тіпті жұмысқа орналасуға ниетті. Біздің жобаның мақсаты да осы: мүгедектердің арбасы шектеу емес екенін көрсету.